Алейкум. Құрметті көрермендер, сіздермен Рой KZ каналы. Бүгін біз, міне, өзімізді бірінші таныстыратын боламыз. Және де біз алда видео ойындарға летсплей түсіретін боламыз. Арасында блог та түсіріп қалуымыз да мүмкін. Сол үшін бізді асыға күтіп отырыңыздар. Және де мен алда видео шығарсам, соны басқа каналдарға жіберіп, таратып отырыңыздар. Және де достарыңызға көрсетіңіздер. Ал пиар жаса, басында пиар жасап жүремін, содан кейін шамалы көп жасамайтын боламын. Осы уақыттың басында пиар алуларыңызды сұраймын. Пиар тегін болады. Иә, тегін болады. Сонымен, бұл каналдың иесі менің інім. Және де сау болыңыздар. Көріскенше, сау сәлеметте болыңыздар.